Баршаңызға сәлем! Қалдарыңыз қалай? Бүгін бізде ерекше шолу болайын деп тұр, себебі біз техниканы емес, аяқ киімді қарастыратын боламыз. Бірақ қарапайым аяқ киім емес, Италияда жасалған, өзіндік чипсеті мен инновациялық технологиясы бар нағыз инженерлік туындыны талдайтын боламыз. Аяқ киімнің аты Ecco Soft Tread либо Trend. Сыртқы түрі мен материалына келетін болсақ, бұл модель күздің аяғы мен қыс мезгіліне арналған болады. Бәтеңкенің үстіңгі бөлігі табиғи нубуктан жасалған, түсі брун маскар, бронза қоңыр деп атасақ та болады. Өте жақсы, стильді шешім деп ойлаймын. Бірақ ең бастысы, бұл тер және су өткізбейді, яғни қар мен лайдан қорықпасаңыз болады. Сыртқы корпусы берік әрі тыныс алатын болады. Ішкі құрылысына және технологиясына өтетін болсақ, енді ең қызықтары басталайын деп тұр. Мына жерде FlexiCore технологиясы орналасқан. Бұл Ecco компаниясының патенттелген әзірлемесі. Егер техника тілімен айтар болсақ, бұл жүріс кезіндегі жүктемені дұрыс бөлетін алақанның процессоры. Табанның, яғни қозғалысына бейімделіп, серпімділік пен жұмсақтылық береді, яғни аяғыңыз шаршамайтын болады. Табан және тұрақтылық. Табанына назар аударайық. Мұнда Ecco Soft Tread технологиясы қолданылған. Бұл тайғаққа қарсы жүйе. Биік протекторлар мен арнайы ойықтар тайғақ беттерде ұстап тұруды жақсартады. Бұл кез келген процессор сияқты қиын жағдайда да істен шықпауы керек. Енді қорытындыға келетін болсақ, Ecco Soft Tread бұл жай ғана аяқ киім емес, бұл стильді, сенімді әрі технологиялы аяқ киім болып табылады. Сатып алғаныма өкінбеймін, өздеріңізге де кеңес беретін боламын. Пікірлеріңіз қалыптасып жатса, комментарийға жазсаңыз болады. Лайк басып, подписка істеп қойыңыздар. Баршаңызға сау болыңыздар!